Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Бұқара мен биліктің дәнекері өзара түсіністікпен сенімде. Қоғамды алаңдатқан мәселелерді бірге талқылайық. Ақтөбе телеарнасында ақпараттық сағат бағдарламасы. Бүгін мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдау аясында өңірдегі мал шаруашылығының дамуы және ветеринарлық қауіпсіздік мәселесі туралы сөз қозғамақпыз. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Ақтөбе облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысының орынбасары Абдиев Асылған Сержанұлы және Ақтөбе облыстық ветеринария басқармасының басшысы Сәрсенбай Құсайын Скендірұлы. Ақпараттық сағат алаңына қош келдіңіздер. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Көпшілікті алаңдатқан сұрақтарға студия қонақтары жауап беруге дайын. Қояр сауалдарыңыз болса 22-11-55 телефон номеріне хабарласыңыздар. Ендеше алғашқы сауалымыз Асылхан Сержан, осы қазақтың берекесі белінде жайылған төрт түлік малында. Өңір өрісіндегі төрт түліктің қазіргі жағдайы қандай, қанба, асыққа толы ма? Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Енді ауыл шаруашылық қатысына саласы бүгінгі күнге ең басты жаңағы үлкен шара өткені бұл егін жинау аяқталу жұмыстары деп айтып өтуге болады. Себебі егін жинау барысында ешқандай жаңа қиындық болған жоқ. Бірақ әрине кейбір қиындықтар болды. Мысалға биыл айтатын болсақ, жылдың өзінің ерекшелігі болғандықтан ауа райы ыстық болды. Ауа температурасы жоғары болып, ылғал уақытында түскен жоқ. Екіншіден балықтарымызға белгілі тамыз айында шалғын көбелегі көп тарап кетті. Бұл да жаңағы көп шаруаның өздеріне кедергі келтірген болатын. Бірақ енді оған қарамастан бүгінгі күнге облыс бойынша 427 мың гектар дән дақылдар шабылды. Жалпы өнімділік 5,2 центнер құрап, жалпы 222 мың тонна дән дақылдар жиналды. Оның әрине көпсі бөлігі 70%-дай бидай дақылына тиесілі. Бірақ енді ауыл шаруашылығын қайталап өтем, ешқандай жаңа қиындық болған жоқ. Біріншіден мемлекеттен жаңағы өсімдік шаруашылығы болатын болса 1 миллиард 300 миллион теңгедей субсидия қарастырылды. Бұл енді көпсі кеткен қаражат, мысалға тұқым шаруашылығына жақсы көмек көрсетілді. Пестицидтер дейміз, жаңағы арам шөптерге немесе зиянкестерге қарсы жұмыстар жүргізілді және минерал тыңайтқыштарға. Енді ең басты көмектің жаңағы мемлекеттен беріліп жатқан бұл арзандатылған дизель отынымен қамтамасыз ету. Мысалға күзгі далалық жұмыстарына облысқа 8,5 мың тонна дизель отыны бөлінді. Бұның бағасы айтарлықтай басқа өңірмен салыстырғанда өте төмен. Бүгінгі күнге дейін шаруашылықта алып жатыр, бағасы 167 теңге. Қазір нарықтың жағдайын көрсек, бұл жағдай уже нешеде теңгеге төмен болып отыр. Баға тұрақтандырды. Екінші мал шаруашылығына келетін болсақ, әрине төрт түлік мал жаңа айтқанның өзінде дамуы өте қарқынды. Оның басты себебі әрине мемлекеттен көрсетілген қолдау. Мысалға биылғы жылы мал шаруашылық саласына 13,8 миллиард теңге тек қана субсидия қарастырылды. Оның қазір басты жаңағы көп шаруашылықтарға беріліп жатқан субсидиясы 6,7 миллиард теңге именно мал азығын субсидия бөлініп отыр. Бұл жаңа айтқан мемлекеттік қолдау көрсетінде барлық жаңағы малдың саны, төрт түліктің жылқы болсын, сиыр, қой, ешкі болсын, барлығы былтырмен жылмен салыстырғанда жоғарылатып жатыр. Сондықтан мемлекеттің қолдауының арқасында қазір ауыл шаруашылығы саласында жақсы жұмыстарға қол жеткізілді деп айтуға толық негіз бар. Енді ауыл шаруашылығы қос қанатты сала десе де болады. Яғни оның бір қанаты осы егістік өнім жағы айтып отқандай болса, екінші саласы осы мал шаруашылығы. Осы аймақтағы егістіктің жай-күйіне тоқталып өтіңізші. Енді біздің облысымызда жаңа айтып өткендей жалпы егістік құрылымы 788 мың гектар құрайды. Оны жаңа айтып өткендей 427 мың гектар дән дақылдар, 69 мың гектардай майлы дақылдар егілді және 257 мың гектар мал азығы дақылдары мен 6100 гектар жерге картоп және 5,2 мың гектар жерге көкөніс және бақша дақылдары егілді. Жаңа айтып отырмыз, өзіміз қайтадан жаңағы көпсінде жаңағы облысымызда төрт дән дақылдар егетін аудандар бекітілген. Бұл жаңа Әйтекебе ауданы, Қарғалы ауданы, Хромтау ауданы және Мартөк ауданы. Осы төрт ауданымызда барлық дән дақылдардың 78% орналасқан. Қалған айтатын болсақ, мысалы Мұғалжар, Темір, Алға, Қабдандарда бұл жақтарда дән дақылдар егеді. Бұлардың көпсінде жаңағы фуражный дейміз ғой, жаңа малға арналған дән дақылдар. Бұл жаңа арпа болсын, сұлы болсын, немесе жаңа соңғы жылда біздің облысымызда өте жаңағы шаруашылықтар көбейіп жатқан сорғы дейді, құмай дейді. Сондай дақылы көп жүргізіліп жатыр. Ал енді мал шаруашылығын айтатын болсақ, бұл жаңа қайтадан тағы да өтуде малдың саны
өте жақсы деңгейде болып келе жатыр. Себебі қазіргі кезде мемлекеттің жаңа қолдауы, біріншіден жаңа кредит беріп жатқан есебінен, екіншіден субсидия тек қана мал азығына емес, жаңа мал сатып алынған немесе жаңа селекционный племенной работа дейді, соған бөлініп жатқан субсидия нәтижесінде малдың саны көбейіп келе жатыр. Ол бір. Екіншіден жаңа малмен айналысатын шаруа қожалықтарында тізімі көбейіп келе жатыр. Қазір мысалы біз өзіміз анализ жасап байқап отырмыз, көбісінде жаңа мал шаруашылығы саласына жаңа қуантыратын жағдай ғой, жастар келуде көп келіп жатыр. Мысалы басқа саладан жұмыс жасап, мал алып, жаңа жер сұрап, жаңа шалғай аудандарға, сол жақта мал ұстауға көп ниет білдірушілер болып жатыр. Яғни мал шаруашылығымен айналысатын ниетті адамдар көптеп кездеседі. Көп кездесіп отыр. Енді Құсайын Ескендірұлы, осы ветеринария жүйесін қазіргі таңда жетілдендіру алдыңғы салада болып тұр. Ауыл шаруашылығы қауіпсіздігі қазіргі таңда қандай деңгейде? Құрметті ақтөбеліктер, енді біріншіден өздеріңіз білесіздер, биылғы бірінші қыркүйек күнгі жолдауында мемлекет басшысы осы ветеринария саласын дамытуға өзі көңіл бөліп атап өтті. Бұл бұрын жолдауларда ветеринария саласы осындай өзекті мәселе есебінде көп көтерілмейтін еді. Осы жылы мемлекет басшысы қазіргі күнгі ветеринария саласындағы болып жатқан кейбір кемшіліктерді атап өтті. Сосын бұл жерде былай түсіну керек, жаңа айтып отқан мысалға ауыл шаруашылығының, оның ішінде мал шаруашылығының дамуы, елді сапалы азық-түлікпен қамтамасыз ету, ол ветеринариясыз ешқандай жүзеге аспайды. Қазір біз халыққа да, өзіміздің тұрғылықты халық болсын, немесе экспортқа шығаратын болсақ, мал шаруашылығының өнімдерін, бұл жерде бірінші орында ветеринариялық қауіпсіздік, жаңа өзіңіз айтқандай. Осы салаға келген кезде мемлекет басшысы біздің өзіміздің өніміміздің ветеринарияны дамытпай ешқандай алға қарай дамытуы, оның экспортын дамыту мүмкін еместігін атап өтті. Сол себептен осы жылдың аяғына дейін ауыл шаруашылық министрлігіне, үкіметке тапсырма берді. Осы ветеринария саласын жылдың аяғына дейін реформалау, яғни қазіргі күнге орталық органдар мен жергілікті атқарушы орган ортасындағы өздерінің тиесілі атқаратын жұмыстарын шектеу, дәлдеп анықтау. Мынаны мысалға орталық атқарушы орган атқару керек, мынаны жергілікті атқарушы орган атқару керек деген сияқты. Соны сияқты қазір енді барлығымыз да білеміз, ветеринарлық кадрлармен қамтамасыз ету, олардың айлығын көбейту, табысын көбейту сияқты мәселелерді көтерді. Және осы ветеринария саласын техникалық қамтамасыз ету мәселесін көтерді. Енді бұл жерде бір айта кететін мәселе, біз облыс әкімі Оңдасын Оразалиннің тапсырмасына сәйкес осы жолдау қабылданбай тұрғанда біз өзіміз осындай жоспар жасағанбыз ветеринария саласын дамыту бойынша. Яғни біз біріншіден қазіргі күнгі ветеринария саласының бүкіл азық-түлік қауіпсіздігін сақтап отырған ветеринария саласының материалдық қамтамасыз ету жағы. Бұл жерде ең бірінші айта кететін мәселе, қазіргі мысалға бізде ветеринария саласындағы бүкіл техниканың бәрі 13-ші жылдары алынған. Яғни тозығы жеткен. Әрбір ветеринариялық пункттерде бізде мысалға қазір 145 ветеринарлық пункт болатын болса, олардың әрқайсысында бір машина болу керек, жаңағы шаруалардың малын егуге бару керек, оның қанын алып жаңағы лабораторияға жеткізу керек деген сияқты. Сонымен қатар олардың қазір басқа да құрал жабдықтары тозған, компьютерлары 12-ші жылы алынған, жұмыс істеп отқан компьютерлар. Бұл жерде компьютер не үшін керек? Мысалы, компьютер қазір ауыл шаруашылығы базасын, бүкіл мал, біздердегі малдың барлық басы 100% сырғаланып, ол ауыл шаруашылық малдарын бірдейлендіру базасына енгізілу керек. Қазір енгізіліп тұр. Енді соның өзі кейбір жағдайда дұрыс жұмыс істемей жатады. Ол біріншіден жаңағы біздің материал техникалық базамыздың ескіргендігін көрсетеді. Осы мәселелердің барлығын облыс әкімінің алдына біз осы жоспарымыз жасап таныстырдық. Ол кісі қолдап отыр. Енді алдағы 3 жылдың ішінде біз осы облыс бойынша облыстық бюджеттен қаражат бөле отырып, осы ветстанцияларды салу, ветеринарлық пункттер салу, жаңағы автомашиналармен қамтамасыз ету, компьютермен қамтамасыз ету, жаңағы қажет болатын болса аппарат шилуы дейді, сосын жаңағы олардың қан таситын координалары болады, жаңағы солардыға дейін жаңартуды көздеп отырмыз. Сонымен қатар қазір өздеріңіз білесіздер, жан-жақта әңгімелер де бар, волонтерлер де әңгіме қылып жатыр. Мысалға мына итті аттау керек, немесе жаңа ұйықтататын дәрілермен егу керек, оны аулау керек, бір жерге ұстау керек деген мәселеге біз қазір айналысып жатырмыз. Енді алдағы жылға амандық болса, сосы 5 ірі
аудандарға осындай жаңағы иттерді тірілей аулайтын машина, аулайтын құрылғысымен алғымыз келіп отыр. Яғни тірілей ұстайтын. Иә, тірілей ұстайтын. Жалпы осындай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жалпы ветеринар қауіпсіздік саласына келетін болсақ, біздің облыс өзі жалпы эпизодия жағынан тұрақты қауіпсіз аймақ болып есептеледі. Осы өңір? Иә, Қазақстандағы өңірлердің ішінде. Сондықтан бүгінгі күнге жалпы мынау бруцеллезге қарсы диагностикалық жұмыстарды біз аяқтап болуға жақындадық. Қазір 9 айдың жоспары толығымен орындалды. 465 мың бас ірі қарадан 846 мың қой ешкіден біз қанды алдық. Енді ірі қараның жаңағы бруцеллез жұқтыру көрсеткіші 0,63% болса, қой ешкінікі 0,7%. Бұл енді басқа өңірлермен қарағанда шамалы жақсы тәуірлеу. Сондықтан осындай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жалпы облыс бойынша жылдың басынан бері егер бруцеллез шыққан немесе басқа да бір аурулардың жұқпалаулар шығатын болса, олар қолайсыз аймаққа енгізіледі. Сразу жаңағы шектеу қойылады. Жалпы жылдың басында жыл бойына 32-сі енгізілген, оның 18-ін біз бүгінгі жаңағы әбден несі зерттеп, емдеп деген сияқты олардың барлығын қазір қолайсыз аймақтан шығардық. Енді 14-ін жылдан дейін жұмыспен осылай қамтамасыз етеміз деген ойымыз бар. Енді осы ауыл шаруашылық өнімдерін қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қазір алаңдатарлық жайттар бар ма? Жаңа жұқпалы аурулар сияқты. Жалпы бүгінгі күнге ол өздеріңіз білесіздер, біздің мал мен адамның аурулары бір ауру. Адамнан малға жұғады, малдан адамға жұғады деген сияқты. Міне енді бізде қазіргі ең басты мәселе осы бруцеллез мәселесін біз әлде де азайтқымыз келіп отыр. Бұл мәселе жыл сайын көрсеткіш түсіп келе жатыр, азайып келе жатыр. Бірақ біздің алға қойып отқан мәселеміздің ең бастысы осы бруцеллезбен ауру мәселесін әлде де одан да азайтуымыз керек. Малдың жұқтыру несін. Осы бағытта енді біраз жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Қазіргі күнге аудандарда әрбір селолық округте облыс әкімінің тапсырмасымен қазір мынау аулалар, расколдар салынып жатыр. Жалпы қалай енді былай айтқанда, мысалға бұрын ветеринарлық дәрігерлер әр ауылдың тұрғындарының үйін жағалап жүріп, каналды жағалап жүріп шанышты. Енді біз одан кетуіміз керек. Біз мысалға мына жерде бір үйдің ауласында болған бір нәрсе жұғып, келесі үйдің ауласына біз бармауымыз керек. Сондықтан осындай малдың жинақтап егетін аулалар салдырып жатырмыз қазір, расколдар. Мысалға айтатын болсақ, бір мысал тек Шалқар ауданы қазір 23-ін салып қойған сол селолық округтерге. Осының Шалқар қаласының басында 4-еуін салған, тек өздері бюджеттен ақша бөліп әдейі салдыртып отыр. Басқа аудандарда қазір айналысып жатыр. Жалпы жылдың аяғына дейін осының бәрін салдырып боламыз. Енді үй аралап жағдай қаналу болмау керек деп отырмыз. Бұл бірінші. Екінші, жаңағы айтып отқан бүкіл жалпы былай ғой, жалпы түсінік былай. Жаңағы бір ұлы азаматтың айтқаны бар. Медицина адам демдейді дейді. Ветеринария адам затты емдейді. Яғни біз сол адамзатқа жұғатын аурулардың барлығын халықпен жаңағы халыққа жұқпау жағын қарастыруымыз керек, оның алдын алу жағын. Қазіргі күнге республикалық бюджеттің өзінен қазір біз 13 түрлі ауруға, мысалға кейбір малдың түріне бар, өздеріне бір малға ғана тиесілі аурулар бар, соның бәрін есептегенде 13 түрлі ауруға біз қазір малдарды егеміз. Республикалық бюджеттен оған қаражат бөлінеді. Республикадан оның бүкіл вакцинасы әкелініп беріледі бізге. Біз соларды аудандарға жеткізіп, аудандар осы жаңағы жыл сайынғы жылдың аяғында жасалатын жоспар бар. Сол жоспарға сәйкес әрбір жерде малды, әрбір ауылда малды егіп шығады. Мұнан басқа экспорт жайлы айтып қалдыңыз. Осы өңірдегі ауыл шаруашылығы өнімдерін шетелге экспорттауда сапа жоғары ма? Сапа деңгейі қандай? Жалпы мен өзім мына ауыл шаруашылығы маманы есебінде айтарым. Жалпы біздің өңірдің, Қазақстанның, оның ішінде біздің өңірдің өніміне сұранысқа ие. Бұл жерде бірінші мәселе біздегі өнімнің ешқандай қоспасы табиғилығы. Яғни бізде малды өсірген кезде ешқандай жаңағы бір премикс ештеме қоспайды. Жемдеген кезде, шөптеген кезде көп мал бізде негізінен осы Ақтөбе облысындағы жердің көбісі, мысалы 23 миллион гектар жер бар, жер дейтін болсақ, соның негізі жайылым дейтін болсақ,
мына біздің бағып отқан малымыз мысалға 180 күн ең әрі кеткенде қорада тұрса, қалған күндердің бәрінде далада жайылады. Яғни табиғи шөпке жайылады. Сондықтан бізде ол жағынан сұранысқа ие. Екінші жағынан біз мүмкіндігінше соның ветеринарлық қауіпсіздігін сақтауға жұмыс істеп отырмыз. Яғни егер экспортқа кететін болса, ол өңірдің міндетті түрде ветеринарлық қауіпсіздігі жөнінде анықтама беріледі. Яғни біздің өңірдің өнімдері кез келген жерге ешқандай жаңа кедергісіз өте алады қазіргі күнде. Көрсеш мемлекеттерге? Иә, көрші мемлекеттерге де, басқа облыстарға да, кез келген жерге. Біздің Қазақстанның өзінде мысалға 5-6 өңір бар. Мысалға біз олардан белмен қарай малды тірілей әкеле алмаймыз қазір. Сондай жағдайлар бар. Біздің өңірде ондай шектеу жоқ. Енді мал шаруашылығы қазір бизнес бағытқа бейімделіп келе жатыр. Осы мал шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге мал өнімдерін сатуда қандай талаптар бар сіздердің тараптарыңыздан қойылатын? Біздегі ең басты талап мал, жаңағы мен айтып отқан ауыл шаруашылығының малдарын бірдейлендіру базасы деген бар. Бұл республика бойынша бір база. Оның операторы қазіргі НАНОТ істейді, Национальный аграрный научно-образовательный центр дейді, сол базаны жүргізіп отыр. Сол базаға біздегі бүкіл мал ену керек. Оның иесі туралы мәлімет, малдың сырға нөмірі, құжаты болады. Құжаты, оның паспорты, ол қай күні егілді, қандай ауруға, сол барлығы көрсетіледі паспортында. Осы ең бірінші талап осы. Яғни біздің жоспарлы вакцинацияның бәрінен малы өту керек. Сонда ғана қауіпсіз болып есептеледі. Енді Асылхан Сержанұлы, осы жаңа айтып өткеніңізде жеке шаруашылықпен айналысуда жаңа мемлекеттік бағдарламалар бар, көмек ретінде субсидия бөлініп жатады. Осы субсидияның алу тәртібі қалай? Халыққа құлақтандырылып жатыр ма? Халыққа қалай алу тәртібін? Біз жаңа айтып өттік, енді ең басты ауыл шаруашылығы саласына қатысатын болсақ, 3 бағыт болады ғой. Бірінші бағыт жаңа өсімдік шаруашылығы, екінші мал шаруашылығы, үшіншісі үлкен бағыт деген ол инвестициялық субсидия бағдарламасы. Жалпы бүгінгі күнге барлық мемлекеттік қолдау, яғни айтып жатқан субсидия қолдау кезде талқыға портал өтеді. Ол арнайы жасалған жаңағы не бар, платформа. Соған платформада әрбір шаруашылықтың өз ЕЦП-сімен тиісті өтінім беру керек. Сол өтінімге берген кезде, мысалға, іште жаңа барлық системалар, мысалы жерге қатысты болсын, техника қатысты болсын, жаңа құсайын өткендей малдың белгілендіру болсын, оның барлық интеграция жасалған. Яғни шаруашылықтар бұрынғы кезде мысалға бірталай мысалы бір қағаз жинау керек болса, әртүрлі справка жинау керек болса, қазіргі кезде ондай талап қойылмайды. Қазір жаңағы принцип одного окна дейді ғой, сол принциппен мысалға порталға кіріп, порталдың ішіне заявкасын берген кезде, ана портал автоматически барлықтарын өзі таңдап шығарып береді. Единственное, тек қана бас талаптың себебі, әрине мысалы егіншілік саласына келетін болсақ, бұл шаруашылықтар міндетті түрде олардың егістік жерлері болу керек. Мысалы мал шаруашылығын субсидия келетін болсақ, бір жерде малдың бастары жаңағы база ИСЖ деген бар, ИСЖ-да тіркелу керек, ол сәйкестендіру бар, келген уақытта бәрі жасы көрсетілу керек. Мысалы инвестициялық субсидия келетін болсақ, бұл жерде енді өзінде талаптары бар. Мысалға жаңа техника болу керек, бұл міндетті түрде. Сосын 3 жылға дейін аспау керек. Мысалға қазір 21 жыл болса, 2018 жылдан бастап бері қарай жаңа техника болу керек, бұрын қолданбаған техника болу керек. Ол бір. Сосын жаңа инвестициялық субсидия айтатын болсақ, мысалы техниканың әртүрлі паспорттары болады. Яғни шетелден шығады, алыс шетелден шығатындар бар, Америкадан шығатын бар, немесе Қазақстаннан шығатын өндірілетін әртүрлі субсидия нормативтер өздері белгілі болады. Бүгін енді жалпы облыс бойынша 5 мыңға жуық шаруашылық болса, оның жаңағы әрине көбісі жаңа мал шаруашылығына тиесілі. Егіншілік саласына айтатын болсақ, бір 500-де жуық шаруашылық бар. Бұларға жаңа барлықтарына біз аудан әкімдеріне чаттарына жазамыз, өздерінің чаттарына, сосын біздің Инстаграм бар, желісі бар, немесе басқа да бұқаралық ақпаратпен жеткізіп отырмыз. Қазіргі уақытта мысалы шаруашылықтарда субсидия беру жөнінде ешқандай кедергі проблемалар жоқ. Себебі шаруашылықтар мысалы әрбір ауданда орналасқан палата предпринимателі бар, сол арқылы беруге болады. Немесе өздерінің жаңағы кейбір ірі шаруашылықтар бар, бұлардың жаңағы өздерінің бухгалтерлері бар, өздерінің мамандары бар, сол ЕЦП арқылы порталға кіріп, сол жерде беруге субсидия алуға болады. Бұл жерде ешқандай кедергі жоқ. Жаңағы ең басты мақсат бұл жаңағы өзінің критериялары бар. Әрбір жаңағы бағдарлама сол критерияға сай болуы тиіс. Енді егер қазір қарапайым шаруашылықтар бар, малды аз ұстайтын осы кісілер осы субсидияға іліге ала ма? Техника алуға? Әрине іліге алады, иә. Қандай тәртіптері?
мысалы мал шаруашылығымен айналысатын болса, бұл шаруашылықта мысалға биыл жаңа мал азығын субсидия деп отырмыз. Бұл жерде мысалы бір ірі қара малға 30 мың теңге субсидия береді, қойға 5 мың және жылқыға 20 мың теңге субсидия беріліп жатыр. Бұның талаптары мысалға ірі қара мал болатын болса, бұл жерде міндетті түрде жаңағы маточный поголовье дейміз, сол маточный поголовье 18 айдан жоғары болу керек. Сол. Ал енді шаруашылықтың мысалға қазір кемінде ең құттай шаруашылық дегенде ол 50 бастан жоғары болу керек, мысалы ірі қара мал болса. Әрбір өзінің талаптары. Одан төмен берілмейді. Одан төмен берілмейді. Бірақ палата атамекенің ұсынысы бойынша және біздің өзіміз ұсыныс бойынша министрлікке жазып отырмыз. Себебі министрлікке жазған себебіміз разработчик правил, жаңа ереже жасайтын солар. Енді соған өзгеріс жасау ережелерге түзетулер, қорылсан көрменіміз бар екен. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, сіз тыңдап тұрмыз. Алло. Қоя берейін бе? Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Мен айтайын дегенім, мына мамандарға бір жалпы сұрақ қояйын деп едім. Мен мына өзім ауыл шаруашылық маманымын. Жасым 61-де. Міне біз тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болды. Баяғы технология, егін егуде, мал өсіруде. Неге осы қуаңшылық болатынын біледі. Неге жылда егінді еге береді. Оған өнбейтін өнім алады. Бір какой-то бір 4-5 центнерден. Соған қаншама маман жүр, қаншама аппарат ұстап отыр. Соның есебінен бір басқа бір технология неге шетелдікін енгізбейді. Бізге бір дұрыс мейлі жетпей ма? Қайта сол егін егіп жатыр. Баяғы совет 63 жылдан бері, 54 жылдан бері. Егіп жатыр. Ешқандай пайдасы жоқ. Сол неге бір ойланбайды бұлар? Бәрі өз үлкен мамандар былай қарағанда бітірген. Сол не қайта еге береді? Шықпайтын егін еге береді. Неге соны жер тозып бітті? Эрозияға ұшырап жатыр. Климат 30 жылдағы климат өзгерді бәрі. Бірақ мамандар өзгермейді бізде. Баяғы технология тек сеуіп тастайды болды. Ал содан егін болады деп отыр. Осыны неге түземейді, соған таңғаламын мен айналайын. Сұрағыңыз орынды өте. Рахмет аға. Өте дұрыс сұрақ бүгінгі күнге. Мына жерде технология бойынша шамалы жаңа келіспейміз. Себебі қазіргі заманауи технология, мысалы канадский технология болсын, Америкадан келіп жатқан технология, голландский технология көп пайдаланып отыр. Мысалға дән дақылдар болатын болсақ, біз жаңағы 5-2 центнер бұл облыс бойынша орташа өнімділік. Ал мысалы жаңа ағамыз айтып отқан жаңа технология неге енгізбейді, енгізілмейді. Бұл жерде мысалға Қарғалы ауданы болсын, Мартөк ауданы болсын, Хромтау ауданында шаруашылықтар бар, жаңа технология енгізіп жатқан. Бұл нулевая технология дейді. Мысалға нулевая технология бұрын Союздың кезінде ондай технология болмаған. Союздың кезінде мысалға ағамыз біледі ғой, жаңа міндетті түрде зябай дейтін болған. Қазір нулевой технология бойынша ешқандай жер жыртпайды, тек қана химический пар жасайды. Бір, екінші қазіргі кезде дисковый сеялкамен егіледі. Бұрында мысалға ағамыз біледі ғой, агрономиясын СЗС-пен егіп жерді қопаратын болса, ол жер кеуіп кетеді. Қазір енгізіп жатқан технология бұл дисковый сеялкамен, пышақ сияқты. Пышақпен өтіп, дән түседі, сонда жер топырағы көтерілмейді, жаңағы лишний неге ауға шығып кетпейді. Өңір бойынша осы технология қолданылады. Ондай технология қолданылып жатыр. Ол бір. Екіншіден, мысалы, майлы дақылдар айтатын болсақ, бұл жерде мысалы біз статистиканы әрине қарап отырмыз, баяғы 90-шы жылғы қандай болған статистикалар. Мысалға қазір біздер кезде ағаға айтамыз, басқа көрермен айтатын күнбағыс ретінде айтайық. Күнбағыс мысалы қазір гибридный сорттар пайдаланып жатыр. Гибридный сорттардың өзі бұл қандай қуаншылық болмас, мысалы биылғы жылы Мартөк ауданындағы Ақжар агро мысалға серіктестік. Бұл жаңа технологияны сорт пионерді, жаңа гибрид пионерді пайдаланып, новый гербицидтер пайдаланып, сосын стимулятор роста деген бар, микроудобрение, соның бәрін пайдаланып нәтижесінде бүгінгі күнге 11-12 центнер күнделікті алып отыр. Дәл сондай технология Хромтау ауданына да өсіп отыр. Ол Хромтау ауданында 9-11 центнер орташа өніміспен қазіргі. Қарғалы ауданында да сондай. Енді дұрыс, қазір біз бағдарлама дайындап жатырмыз. Облыс бойынша келешекте біз ол бағдарламаны аяқтаймыз. Оның бағдарламаның бас себебі қандай? Мысалы, кейбір аудандарда жаңағы мал шаруашылығы ауданы дейміз ғой, темір, ойыл, мысалға кейбір алға сельский округтардың бойынша біз әрине бұл жерде дән дақылдар уже егу жөнінде шамалап азайту керекпіз. Себебі дұрыс, жылдан жылға қуаңшылық болып отыр. Бір, екіншіден шаруа қожалықтары өздері бастарын мал шаруашылығына бөлініп отыр, сондықтан малдың азығы керек. Біз енді қазір басты мақсат қойып отырмыз, жаңа басында айтып отырмын. Біздер жаңа дән дақылдардың егістерін бонитет дейді ғой, жоғары бонитет почва. Сол жоғары бонитет почва жерлерге орналастыру жөнінде бағдарлама дайындап отырмыз. Яғни біріншіден бонитет почва жоғары болса, екінші жаңа технология пайдаланылса,
тұрақты өнім алуға барлық мүмкіндік бар. Қазір енді шаруашылықтар алып жатыр, біз енді оны жаппай барлық шаруашылықтарға таратуымыз ол біздің міндетіміз енді барлық шаруашылықтар пайдалануға. Бірақ бұл жерде айтып өту керек, қазір жаңа технологияны енгізуге, мысалға бұл шетелдердің технологиясы болсын, шамалы қымбаттау болады. Қазір барлықтар енді долларға привязан болып тұр ғой, сондықтан қымбаттау. Бірақ бұған қарамастан алынып жатқан жаңағы удобрение болсын, алынып жатқан жаңағы гербицид болсын, арамшөпке қарсы, немесе жаңа алып жатқан дискі сеялка, соның барлықтарына мемлекеттік қолдау бар. Мысалға айтып жатқан жаңа гербицид удобрение 50%-ға дейін субсидия бар. Ал жаңағыдай жаңа технологиялық жаңа тұқым сепкіштерін алатын кезде бұл жерде 25% және облыстық бюджеттен 10%-ға 35%-ға субсидия бар. Сондықтан жаңа технологиялар енгізіліп жатыр. Әрине ол енді 1 жылдық, 2 жылдық жұмыс емес, бұл 5-6 жылға дейін баратын жұмыс. Сондықтан жаңа технология енгізіліп жатыр деп айта аламыз біз енді. Жаңа егістік егілген жерлер жиі тыңайтылып отыр ма? Әрине. Қазір мысалға айтатын болсақ, көпшілік шаруашылықтар бұрынғыдай мысалға Союздың кезінде айтатын болсақ, көптеп тоннадай жерге шашпайды қазір удобрениені. Қазір жаңа микро удобрениялар, биоудобрение болып жатыр. Мысалға егіс олаған кезде сол бізде сразу жапыраққа түсетін удобрение бар. Сол жапырақ арқылы дән дақыл болсын, немесе басқа дақыл өзінің жаңағы жерге залал жоқ. Жерге залал жоқ. Сосын удобрениеде тоже ол пайдаланылады. Енді әрине удобрение көбісінде жаңағы суармалы егіспен айналысатын шаруашылықтар егеді. Мысалы картоп болсын, көкөніс болсын. Ал жаппай жаңағы далақта подсолнечник, күнбағыс болсын, немесе дән дақылдар болсын, жаңа айтып жатқан біз амофос болсын, суперфосфат пайдаланады. Ал соңғы кезде шаруашылықтар жаңағы көбісі жидкий биоудобрение алып жатыр. Енді өңірдегі қай аудан, ауылдар белсенді жұмыс жасап жатыр? Осы жалпы облыс көлемінде ауыл шаруашылығының көлемі үлесі қанша? Облыс көлемінде жаппай енді жаңағы валовый продукция дейтін болсақ, ауыл шаруашылық үлесі жылда жаңағы 4-6% құрайды ғой, жалпы неден валовый продукция есебінен. Енді ең белсенді мысалға айтатын болсақ, қазір Мартөк ауданы өте дамып келеді ауыл шаруашылық саласынан. Мысалға біз өзіміз жолда өтіп бара кезде қаншама суармалы жерлерді көрген болатынбыз. Бала кезінде мысалы біз өтіп жүргенде ол кезде бай суармалы жер болады. Қазір енді Мартөкке қарай өтіп барсаңыз, оң жағы болсын, сол жағы болсын, барлық жер суармалы жер пайдаланып жатыр. Жаңа технология пайдаланып жатыр. Валей компанияларын алып жатыр. Қарғалы ауданына баратын болсақ, Желтау округ. Бұл жөнінде де ол жағынан, сол жағынан болсын, барлық жерде суармалы жер дамып келе жатыр мысалға. Қарғалы ауданы. Сосын Әйтекебе ауданын болатын болсақ, Әйтекебе ауданында енді шынында да айту керек, бұл жерде орысша айтады, культура земледелия дейді ғой. Яғни егіншілік технологиясын сақтайтын ең Әйтекебе ауданы шаруашылықтары жақсы сақтайды. Себебі оларда 80% ірі шаруашылықтарға жер берілген. Сол ірі шаруашылықтар культура земледелиесі өте жоғары басқа облыстармен. Мал шаруашылығынан жаңағы озат аудандары дейтін болсақ, бұл жерде енді Шалқар ауданы, Ырғыз ауданы, Байғайын ауданы, Темір ауданы, сол аудандарда мысалы мал шаруашылығы өте жақсы дамып келе жатыр. Енді жай ғана егістікті егіп қоймай, одан мол өнім алу мақсаты. Осы мол өнім алуда қандай әдіс тәсілдер қолданылып жатыр? Жаңа айттым, жаңа технология пайдаланып жатыр, ол бір. Екіншіден тұқым шаруашылығына қатысатын болсақ, бізде қазіргі кезде жаңа айттым, жаңа гибрид, жаңағы майлы дақылдар бойынша гибридтік тұқымдармен егіп жатыр. Бұл да жаңағы жоғары өнім береді. Ал технология айтатын болсақ, не бар жаңағы сеялки точно высевы деген бар қазіргі кезде. Жаңа айтып отырмын ғой, дисковый сеялка. Сонымен пайдаланып жатыр нулевой технология деген. Қазіргі кезде ең басты біздің облысымызға нулевой технология. Нулевой технология, нөлдік технология дейміз. Бұл жерге ешқашан жаңа қопармайды. Біз өзіміз барлықтарымыз білеміз, егер де жерді қопарған жағдайда күн ыстық болады, желі болады, яғни топырақтың ылғалдығы бәрі ұшып кетеді. Ал жаңа нөлдік технология дегеніміз, бұл жаңа жерді ең төменге ешқашан қозғамайды. Мысалға дән сепкіштермен керек кезде жаңа биоудобрение дейді, жаңа тұқыммен бірге себіледі, и удобрениемен, гербицидпен, пестицид арқылы жоғары өнім алуға болады. Бұл бәрі жаңа технологиямен байланысты. Әрине бұл жерде ұсақ жаңа шаруашылықтары бар, бұлар енді технология сақтауға олар қиын. Себебі бұлардың техникалары ескерген бір, екіншіден кейбір жер мамандары да жоқ өздерінің. Яғни өзі шаруа қожалығының басшысы болса, өзі де агроном, өзі де механизатор мысалы. Ұсақ шаруашылықтарда. Ал ірі шаруашылықтар бұл технология бүкіл жаңағы жүйе қолға алынған уже. Енді бір тағы бір алаңдатарлық мәселе осы ветеринарлық құжатсыз мал тасымалдау, сату сияқты осындай құқық бұзушылықтар жиі байқалып жатады. Енді мұның шешу жолдары қандай? Жалпы жаңа мен айтып кеттім ғой. Біздегі бүкіл мал ауыл шаруашылық
малдарын бірдейлендіру базасына енгізілуі тиіс, міндетті түрде. Ол жеке ма, ол шаруа қожалығынікі ма, ол үлкен кооперативтікі ма, барлығы осы базада тұру керек. Бүгінгі күнге бізде 600 мыңға жуық ірі қара, 1.300.000 қой ешкі, 67 мыңдай, 225 мың үстінде жылқы, 19 мың үстінде 20 мыңға жуық түйе осы базаға енгізілген. Енді жаңағы құжатсыз мал деген жағдай. Бұл жерде бұл базаға енгізілудің өзі бұл мемлекеттік қызметтердің стандарттарында реестрінде тіркелген. Яғни малдың иесі өзі ауылдағы веттеринаршыға барып арызын жазады, менің мынадай малым бар, соны кіргіз. Немесе ана ережеге сәйкес мысалға бұзау туғаннан кейін, 10 күннен кейін, жылқы 4 айдан кейін, солай мысалға қой ешкі 10 күннен кейін деген сияқты, 1 жеттен кейін деген сияқты сондай өздерінің сұрақтары бар. Сол сұрақтан олар мысалға 1 жет деді ме, 1 жеттен кейін 14 күннің ішінде оны тіркетіп болу керек. Бұл негізгі, ең негізгі малды сатылу кезінде сұрайтын құжаттардың бәрі осы базадан алынады. Енді мысалға мал тірілей сататын болып жатса, мысалға біреу, оған форма 1 деген анықтама беріледі. Тірілей малға. Ол анықтаманың өзі жаңа мен айтып отқан базадан автомат түрде шығарылады. Оған қолмен жазып баяғыда не берілмейді. Оған веттеринаршының рецептісімен кіреді. Жаңа кісінің атындағы базадан мынадай малды сырғасының нөмірімен тауып алады, соған формаден шығарып береді. Енді ол формаден алып келіп, мысалға жаңа мал сою пунктінде соятын болса, ол жерден малдың өнімін алып тасымалдау үшін олда міндетті түрде форма 2 деген анықтама болу керек. Осы 2 анықтама болмаса, оның барлығы заңсыз. Тасымалдануы да заңсыз, оның сатылуы да заңсыз. Сондықтан енді қазіргі күнге әрине ішінара ондай жағдайлар бар шығар. Біз қазіргі күнге мынау жергілікті полициямен де осындай тығыз байланыста жұмыс істеп жатырмыз. Бұл жердегі ұрлық мәселесі немесе басқа мәселелер болатын болса, ол енді сол полиция айналысады, бірақ осы база жөнінде, осы базадағы мәліметтерді беру жөнінде біз оларға тығыз байланыстамыз. Егер қазір бізге кез келген уақытта бір полицияның өкілі болсын, басқа біреу болсын, құзыретті органдар сұраса, мынадай нөмірлі мысалға мал кімдікі? Біз міндетті түрде тауып бере аламыз. Кімдікі екенін. Егер тіркелмеген мал болса, ол ешкімдікі емес. Осындай мәселе. Енді осы жануарларды аурулардан қорғау және емдеу жұмыстарының қарқыны қалай? Қазіргі таңда енді жаңа мен айтып отырмын ғой, енді барлық аурулардың түрлері бойынша біз өзіміздің жоспарымызды 9 айлық орындап келе жатырмыз. Әрине, жануарларда ауру көп. Бірақ біз мына жұқпалы ауруларға ғана бюджеттен қаражат бөлінеді. Қалған енді кейбір аурулар болады, олар энзотиялық аурулар дейді. Олар мысалға шаруалардың өздері қаражаттарымен ету керек, емдеу керек. Біздің веттеринарларды шақырса, олар барып егіп береді, емдеп береді. Бірақ дәрі-дәрмегін өздері сатып алу керек. Мысалға жаңа қотыру сияқты, Сібір жарасы сияқты, пастерлез сияқты аурулар бар. Оларға біз республикалық бюджеттен жаңағыда айтқандай біз өзіміз қаражатты бөледі. Біз жылдың аяғында оларға жоспарды береміз. Яғни бізде қанша мал келесі жылы 22-ші жылы болады. Мынау ауданда мынадай, мынау ауданда мынадай деген сияқты. Олар сол жоспарға сәйкес олар өздері вакцинаны бізге жеткізіп береді. Біздің атқаратын жұмысымыз жеткізілген вакцинаны тек қана жаңа егу. Ол үшін бізде әр ауданда 13 ауданда 13 ветеринарлық станция бар. Ақтөбе қаласы мен 12 ауданда әр селолық округте ветеринарлық пункттер бар. Олардың әрқайсысында осы веттеринар дәрігерлері отыр. Пункттың меңгерушісінен бастап. Сол мамандар осы жұмыстың бәрін атқарады. Шаруаларға жоспар бойынша өздері айтады, мысалы хабарын береді, мынадай күні егеміз деген сияқты, сол күні оның малы дайын тұру керек. Бұл жерде бір ескеретін жай, ветеринарлық врачтар тек манипуляция жасаумен, малды егумен, емдеумен ғана айналысады. Қалған ұстауы, оны басқа да бір айдауы, немесе жаңа айтып отқан расколға қамауы, ол мал иесінің өзінің мойнындағы нәрсе. Сондықтан бұл жерде жауапкершілік мал иесінде де бар. Мысалға менің малым әне тұр, қорада сен барда ек деген ол болмайды. Сондықтан әр ветеринардың өзінің міндеті бар, соның өздерінің міндетін ғана атқарады. Енді онан басқа бізде екі ауруға қарсы
облыстық бюджеттен ақша бөлінеді. Бұл мынау сиырлардың, ірі қараның шошаласы дейміз, гипидермоз, ғылыми тілмен айтсақ, сосын жылқының жаңағы сақау ауруына байланысты. Бұл ауруларға байланысты бірнеше жылға мониторингтің нәтижесімен, мысалға ол көп кездесетін себептен осы ауруларға біз жергілікті бюджеттен, облыстық бюджеттен қаражат алып отырмыз. Оған мысалға биыл 580 мың басқа 500 мың басқа осы ірі қараға егеміз деп отырмыз. Келесі жылға біз 612 мың басқа егеміз деп бүкіл ірі қараның басын қамтимыз деп отырмыз. Бұл жердегі ең бірінші мәселе не? Ол шошалаға қарсы біз толық қамтамасыз етуіміз керек деп облыс әкімінің алдында осы мәселені қойып ақша сұрап отырмыз. Оның бір нәтижесі мына ірі қараның терісінің қазір сапасы төмендеп барады бізде. Жаңа шошалаға қарсы 100% біз егетін болсақ, оның 1-2 жылда биыл ексек, келесі ексек, одан келесі ексек біз 2 жыл қатарынан егетін болсақ, оның терінің де сапасы жоғарылайды, яғни өтімділігі артады. Осы мәселенің бәрін біз қолға алып отырмыз. Алдағы уақытта енді осы келесі жылдан бастап осы қаражат бөлінсе, осы жағдайлардың бәрін орындаймыз. Енді осы емдеуде жаңағы санитарлық врачтар жеткілікті ме, мамандар? Мамандар әрине толығымен жетеді деп айта алмаймын. Жалпы бізде 20-ға жуық қазір мамандар жетіспейді. 18 лайдаларға айтсақ. Бірақ оның бәріне біз қазір өзімізде ауыл шаруашылық колледжінде дайындап жатқан мамандар бар. Сосын енді басқа өзі Қазақстандағы 3 осы ветеринар дайындайтын негізгі бұрынғы 3 университет бар. Солармен де тығыз байланыс жасап отырмыз. Онан басқа бізде жыл сайын облыс әкімінің жаңағы қолдауымен грант бөлініп отыр ғой. Басқа мемлекеттік гранттан басқа облыс әкімімен өзі грант бөліп отыр. Онда да біздің жаңағы ақтөбелік жігіттер оқып жатыр қазір. Енді олардың бәрі жас жігіттер, жас мамандар келсе, олардың барлығын сол жұмысқа орналастыру біздің міндетіміз. Қазіргі күнде осы біздің басқарманың өзінде қазір 3 жас маман осы жастар практикасынан өтуде. Олардың барлығын осы аралардан үйретіп, ветстанцияларға жіберіп, сөйтіп үйретіп, жұмысқа қосамыз деген ойымыз бар. Бұл үшін единственное осы ауыл шаруашылық мамандарының ішінде қазір ветеринарлар мысалға ауылдық жерге барып жұмыс істесе, оларға тұрғын үйге алуға жаңа несие беріледі. 0,01% па ең төменгі несиемен. Оларға көтерме сыйақы беріледі, осындай жағдай қарастырылған. Тұрғын үй беріледі? Иә, тұрғын үй берілмейді. Тұрғын үйге алуға несие беріледі. Несие. Егер тұрғын үй салып беріп отырса, ол енді жергілікті атқарушы орган, аудан әкімдерінің құзырындағы нәрсе, ол пожалуйста. Енді мал шаруашылығы өрге басу үшін ең алдымен құнарлы жем-шөп, жайылым жерлер қажет. Осы өңірдегі жайылым жағдайы мен мал азығынан қоры қандай? Енді жалпы ауыл шаруашылығының облыс бойынша 27 миллион гектар жері бар. Оның 25 миллион гектар жерде шабындық жер көп тұр. Шабындық жер енді бүгінгі күнге әрине кейбір аудандарда, кейбір сельский округтарда проблемалар бар. Себебі жаңағы жергілікті тұрғындарға жер жетіспейді. Бұндай проблемалар бар. Жалпы енді облыс бойынша айтатын болсақ, қазіргі кезде шаруашылықтарға бекітіліп тұрған бар болған тек 12 миллион гектар жер бекітіліп тұр. Яғни әлі жартысы 50% малды бағуға жарамды жерлер бар деп толық айтуға негізі бар. Енді келесі жылы мысалы биылғы қыста түсетін шөп айтатын болсақ, барлығы біздің жаңа есебіміз бойынша жаңа бүкіл санаттарды мал айналымында барлығы 2 миллион 671 мың тонна шөп қажет болып тұр. Ол деген айтатынымыз 1,5 жыл қор ғой жаңағы. Яғни қысқа толығымен жететіндей. Енді бүгінгі күнге аудан ақпараттарына сәйкес жаңа 97% дайындалды. Бірақ дайындау жұмыстары әсіресе мына Шалқар, Байғанин, Ырғыз ауданында әлі де жалғасып жатыр. Бірақ мына бері қарай жаңа егінмен айналысатын шаруашылықтар айтатын болсақ, 272 мың гектардай жаңа егілген шөптер бар. Бұл жаңа айтатынымыз еркек шөп жетняк, сосын егілген суданка егіліп жатыр. Жаңа айтып өттім, сорғы деген дақыл соңғы мына 2-3 жылда жақсы өзін көрсетіп жатыр. Мысалы келесі жылға біздің жаңағы шаруашылықтардан жинаған ақпаратқа сәйкес сорғыны олар 1,5 есеге көбейтіліп отыр. Себебі сорғыны жаңағы даму кезінде оны шөпке де шабуға болады, немесе өскеннен кейін арпа ретінде жаңағы бидайға малып оны да шабуға болады. Енді биыл шөптің шығымы енді әрине былтыр жылдан төмен, бірақ бұған қарамастан бас жағында
шөп дайындау барысында облыс әкімі тапсырма берілген, барлық жаңағы шаруа қожалықтарына немесе халыққа барлық мүмкіндік жасайсын деген. Бұл үшін енді аудан әкімдіктері жаңағы егер де мемлекеттік қордың жері бос болса, селолық округте болып болса, егер де шаруашылық жаңағы оны дұрыс пайдаланбай, бірақ жері бар болып тұрса, сол мүмкіндіктің бәрін ұйымдастырып шөп шабу деген тапсырма берілген болатын. Және де мысалға орман шаруашылықтарының жерлері бар. Біз барлықтарымыз білеміз, орман шаруашылықтарының жерлерінде шөптің шығымы жақсы болады. Себебі орман шаруашылығы көбісінде жаңағы өзен бойында орналасқан, яғни сайсалды, ол жерде шөптің шығымы жақсы. Сондықтан орман шаруашылық жерлерінде шөп шабуға мүмкіндік берді. И жаңа айтатындай, жаңа 414 мың гектар жаңағы шабындық жерлер бар. Сосын 212 мың гектар жаңағы малазылдан жететін екпе шөптер. Барлығы жаңағы пашмен шапқанда бүгінгі күнге енді шөп дайындау жұмыстары уже аяқталу кезінде. Сондықтан алда келе жатқан қыс біздің есебіміз бойынша шөп жеткілікті болады, кедергісіз өтеді. Жағы жеке қожалықтар осындай жерлерді игеріп алып, қарапайым халық қиналып қалып жатқан жоқ қой. Бұл фактілер бар. Қазірдің кезінде өзі қайбір аудан болса да арыздар түсіп жатқан бар. Мысалы, кезінде шаруашылықтар алған, ол жерді пайдаланамыз, бірақ іс жүзінде оны пайдаланбай жатыр. Немесе малдың саны алынған жерге сәйкес келмейді. Ондай фактілер бар. Бірақ енді қазіргі кезде мораторий болғандықтан бұл жерде тексеру арнайы баруға болмайды, мораторий болғандықтан. Бірақ дегенмен аудан әкімдіктері арнайы өздерінің жаңағы жер инспекторлары бар. Сол жер инспекторы аудан әкімді шақырып, жаңағы түсіндіру жұмыстары жүргізіп жатыр. Мысалы, бүгінгі күнге біз облыс бойынша 500 мың гектар жерді мемлекеттік қорға қайтару бойынша тапсырма берілген болатын. Бүгін оның уже 320 мың гектардай қор мемлекетке қайтарылып, басқа шаруашылықтарға немесе халықтың жаңағы керек жететініне уже қайтарып жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазір енді кейбір адамдар шаруашылықтар дұрыс түсініп жатыр, өз еркімен жерді мемлекеттік қорға қайтаратындар бар ондай. Әрине барлығы емес, бірақ кейбір жаңағы өзінің жаңа еркімен түсініп, халықтың жағдайын түсініп, мысалы болмаса да халыққа шөп шабуға жөнінде ондай нелер бар. Сіздердің талап бола ма? Әрине бізде талап болады, себебі бірінші кезде аудан әкімдіктер оларға уведомление береді. Бұның барлығы жаңағы айтатындай материал ғой. Екіншіден 2017 жылы шыққан приказ бар ауыл шаруашылығы министрінің, правила рационального использования земель деген. Соған сәйкес, мысалға егістік жер болсын, немесе шабындық жайылым жер болсын, бұл жерде оптимальный өзі нагрузка болады. Мысалға бір сиырға 1 гектарға 8 гектар болу керек. Яғни бір шаруашылықта 100 гектар болса, бұл жерде кемінде жаңағы 8 сиыр болып, сонда өзінің есептері бар. Сол есептері аудан әкімдері әрине жүргізіп отыратын, талаптар сақталуы тиіс. Енді мал ұстайтын ауыл тұрғындарының ең басты мәселесі бұл жем-шөптің күрт қымбаттауы. Осы бұл тарапта халыққа мемлекет тарапынан көмек бола ма? Мемлекет тарапынан көмек болғанда, мысалы қазір әрбір ауданда, әрбір ауылда жаңағы тұрмыстық төмен адамдар болады, мысалы қаражаттар жоқ. Бұл жөнінде селолық округтың әкімдіктерімен ұйымдастырумен, мысалға демеушілік ретінде оларға шөп, кейбір шаруашылықтар өз еркіндерімен тегін беріп жатқан шөптер бар, фактілері бар. Сосын кейбір әрине шаруашылықтар көп жаңағы түсініп, мысалға мен осы жерде шөп шауып жатырмын, мен осы жерде мал бағып жатырмын деп, жергілікті тұрғындарға мысалы шөпті өз жаңа себестоимостьмен дейді ғой, өз құнымен береді мысалға. Сатпай. Сосын ол бір, екіншіден жаңа айтып отқандай, мысалға субсидия алатын кезде, мал жаңа айттым ғой, бір малға 30 мың теңге субсидия береді, бір қойға 5 мыңнан, жылқыға 20 мыңнан. Бұның барлығы көмек былай қарасаңыз. Сондықтан қазіргі кезде шаруа қожалықтары болсын, жаңағы тұрғындарға жаңағы жеңілдіктермен шөп сату сондай жұмыстар жүргізіп жатыр. Осы жем өндіретін зауыттар да бар біздің өңірде? Жем өндіретін зауыттар бізде комбикорм цехтар дейді ғой, бұлар бар. Мысалы көбісіне қазір жаңағы көпті халықты шулатып жатқан көбек дейміз ғой, Новоальжанский мелкомбинат. Солар шығарады, Рамазан компаниясына шығарады, және басқа да жаңағы комбикорм цех әрбір шаруашылық өздерінде бар ондай зауыттар. Бұл бағасы қалай бұл халыққа таратуда? Бағасы енді қазіргі кезде балықтар қымбаттап бара жатыр ғой, барлығы қымбаттап барады, бірақ жем жаңа именно мал азығының шөбі жаңа шөп дайындау барысында 5 рулоны мысалы 5-6 мың теңгеден асқан жоқ, 5-6 мың теңгеден. Яғни нарыққа сатқан кезде немесе басқа облысқа сатқан кезде бұл қымбаттауы мүмкін, бірақ на местах жаңа орындарына аудан әкімдіктері бұл бағаны шаруашылық қожалықтарымен өздері арнайы меморандумға отырып, сол 5-6 мың теңгеден бір рулоны одан асырмай сатуға жұмыстар жүргізілді болған. Аудандарға, аудандарда. Енді қазіргі уақытта осы ауыл шаруашылығы жануарларының инфекциялық және инвазиялық ішек құрт аурулары жиі байқалады.
Енді алдын алу мақсатында қандай шаралар жасалып жатыр? Жалпы эпизоотикалык тұрақтылықты сақтау деген бұл жалғыз ветеринария маманының міндеті емес. Бұл жерде біз бәріміз тұрғылықты халықтармен бірге жұмыс істеуіміз керек. Оны неге айтып отырмыз? Бізде мысалы жаңа мен айттым 2922 бас бруцеллез шықты деп. Өкінішке орай сол 2922 бастың 100-ге жуығы үйлерде, аулаларда сойылған. Министрліктің бұйрығымен бекітілген ереже бойынша ол малдың барлығы тек мал сою пункттерінде сойылу керек. Сосын оған әрмен қарай жаңағы қайта өңдеуге жіберілу керек, немесе жаңа 12 сағаттан кейін ветинспектор қарайды. Егер ішкі органдарында өзгешелік болмаса, ешқандай қауіпсіз болатын болса, оны сатылымға жіберуге рұқсат бар. Ондай болмаса, өзгертетін болса, ішкі органдарында өзгеріс болатын болса, немесе жаңа лимфа узылдарында өзгеріс болатын болса, ол міндетті түрде жаңа қайта өңдеуге кету керек, консервіге немесе шұжық жасау цехтарына. Енді бұл жерде тұрғындардың көбісі қазір сол осы мысалға бруцеллез шыққан малды сою кезінде аулада жаңа айтып отырмын ғой, 100-ге жуық мал сойылған. Бұл дұрыс емес. Былай қарағанда ол біз жаңағы аурудың қайттан әрмен қарай дамуына жол береміз. Біз қазіргі мысалға мына санэпидстанцияның мәліметі бойынша осы 6 айдың ішінде өткен біз биыл 20-шы жылдың 6 айында облыс бойынша 6 адам бруцеллезбен ауырған. Мен айтып отырмын ғой, бұл жерде мал мен адамның ауруы бірдей. Яғни жаңа бруцеллез деген ауру ол малдан малға жұғады, малдан адамға жұғады, малдың өнімінен жұғады да, бірақ сүтінен, етінен деген сияқты. Адамнан адамға жұқпайды ол. Сондықтан біз осы өзіміздің қауіпсіздігі сақтау үшін біздің тұрғындардың көбісі тыңдап отырса, осы тұрғындардың да жауапкершілігі осы арада болу керек. Яғни аулада соймауымыз керек, убойный пунктқа апарып союымыз керек. Ол бруцеллез мал шыққан жерде міндетті түрде залалсыздандырылу керек. Енді мұндай ауылдарда пункттер болмаса? Аудандардың бәрінде пункт бар ғой, бізде соятын пункт бар. Бір, екінші, біздің әр ветстанцияда бюджет есебінен сатып алып берген КАМАЗ автокөлігі бар. Сол көлікпен олардың малын бесплатно тасып береді. Бесплатно тасиды, ешқандай ақша төлемейді. Тек алып барып сойылып қасында жүру керек болды. Үшінші, егер жаңағы айтып отқан, егер жаңағы сойылған мал қайта өңдеу цехтарына кететін болса, переработка кететін болса, ол малдың құнының 30%-ін біз төлейміз үкіметтен, бюджеттен. Бұған да ақша қаралған. Мысалға биылғы жылға 90 миллион теңге қаралған, біз соның 74 миллион халыққа төлеп бердік қазір. Яғни мына убойный пункт оны енді ауру арық болатын болса 70% ақшасын төлеп алады да, қалған 30% бюджеттің есебінен кетеді. Оның барлығы мысалға шаруалардың жаңағы малы босқа күйіп кетпесін, сондай жағдайға жасалған нәрсе. Көмек ретінде. Сондықтан осының бәрін түсінуіміз керек. Жалпы осы қандай ауру болсын, оны егу, оның ветвраштарға сол жаңағы егу диагностика жұмыстарының барлығына осы шаруалар немесе малдың иесі өзі көмектесу керек. Енді осы аурулардың алдын алуға қандай мақсатты жұмыстар жасалып жатыр? Алдын алу үшін біз міндетті түрде жыл сайын вакцинация жасаймыз, жаңа айтып отқан. Біз бүкіл малды жаңағы жұқпалы инфекционный болезньдегі жұқпалы ауруларға қарсы вакцинациядан өтеді. Вакцина тек вакцина, иә. Вакцина сол алдын алу жұмыстары, профилактикалық жұмыстары. Енді ветеринария ғылымын дамыту, жаңағы ветеринария мамандарын даярлау және олардың біліктілігін арттыру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Жалпы ветеринария мамандары жөнінде жаңа айтып кеттім. Енді бұл жерде біз облыс бойынша жалпы қазір жетпейтін ветеринар бар. Жаңа айтып отқан жалпы бізде 500-600-ге жуық ветеринар жұмыс істейді қазір. Облыс ветстанциялар бар, ветеринар пункттері бар барлығында. Соның ішінде 54 адам қазір 58 жастан асқан. 18 адам вакант тұр қазір. Енді оның барлығын басқа өңірлерге қарағанда біздің жағдайымыз жаман емес. Себебі бізде ауыл шаруашылық колледжі бар, ол жерде жақсы мамандар дайындап шығады. Қазір бізде әр ауданда сол ауыл шаруашылық колледжінің мамандар жеткілікті жұмыс істеп жатқан. Онан басқа жаңағы университеттермен жұмыс істеп отырмыз. Оған облыс әкімінің жыл сайын жаңа қолдап грант беріп отқаны да бар. Жылына 3-4 маманға грант береді бізде ең кемі.
Алдағы уақытта алдағы уақытта сол мамандардың бәрі келеді деп ойлап отырмыз. Енді онан басқа біз мына келесі жылдан бастап бүкіл өзіміздегі ветеринарлық қазіргі жұмыс істеп жатқан, жаңа айтып отырмын ғой, 60-ға жуық ветврач бар деп. Сол ветврачтың барлығын 3 жылдың үстінде қайта даярлаудан өткізгіміз келеді. Бұған да ақша сұрастырып отырмыз. Осы университеттермен егер ақша бөліп жатса, университеттермен келісеміз де, олар жаңағы переподготовкадан түсеміз. Себебі қазір технологиялар өзгеріп жатыр. Жаңадан вакциналар шығып жатыр, басқа да дәрі-дәрмектер шығып жатыр деген сияқты. Осының барлығын біз сол ветврачтарды қайттан даярлаудан өткізгіміз келеді. Осы мәселелермен айналысып жатырмыз енді. Ақпарат алаңына келіп сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Мәселенің мәмілесі келісті уәж бен кесімді пікірде екенін ұмытпайық. Аман, сау болыңыздар.